Бізде қазір жастармен жұмыс істейміз. Мынандай хаттар келеді. Мен бірінші курстамын, мамандығым дұрыс таңдамаған сияқтымын. Тағысын тағы жазады. Бірақ мен осы тұста бір нәрсені байқадым. Біз университетте оқығанда біздің IT-де де қыздар оқыды. Енді қыздар әдетте IT-де саласына түсе бермейді негізі. Бірақ гранты бар, басқасы бар, түсті. Сөйтіп группалас қыздар мен ұнамайды маған. Мынау бірінші курста. Бірақ баға үшін, ата-ана үшін оқып жүрді. Кейін қараймын, 3-4 курста анау мамандығын жақсы көргенін байқалады. Анау Фейсбуктағы репосттары сондай, компанияларын, бір IT компанияларға жұмыс істей бастады. Қысқасы махаббаты оянған. Сосын менде мынандай бір инсайт десек болады, ой, демек махаббат деген нәрсені оятуға болады екен мамандыққа. Және ол адамға да мамандыққа ол үшін не істеу керек? Оны тану керек екен. Мысалы, бағанағы бірінші курста мен мамандығым дұрыс танымадым деген кісі, маркетолог болып, мұғалімдікті оқып отыр мүмкін, бәлкім оған күшті, фокусты сол мамандығын тануға жұмсау керек ау. Мысалы, сіздер қазір өте үлкен жұмыс жасап жатсыздар деп ойлаймын. Сол ұстаздық деген мамандықты танытып жатсыздар. Университеттегі педагогика сабағы, психология сабағы ол оқулық, ол бір бағыт беру, ол андай құрғақ дейді ғой. Бірақ сіздер, мен ойымша, подкаст арқылы сол бір ұстаздық деген мамандықты танытасыздар. Сөйтіп танығаннан кейін адам махаббат оянады. Махаббат оянғаннан кейін ол оны шебер жасайды. Сондай бір ой келді. Осыған бір алып қосаңыз болса, дамытарыңыз болса. Мына бір не есіме түсіп жатыр айтқаннан. Жүсіпбек Аймауытұлының мақалаларында жазылады. Білімдендірудің мақсаты деген. Енді тәрбиені араластырмай, білімдендірудің өзің, яғни адамға ақпарат беру, соның мақсаты қандай деген кезде көбінесе екі мақсат аталады деп атайды ол кісі. Біріншісі білім көбейту. Ол кезде түсінікті, мен неше түрлі ақпарат берем, неше түрлі мағлұмат берем, неше түрлі кітап берем. Бұл кезде мысалға андай бір жол таңдаймыз да, біз бала көбірек тіл білу керек, көбірек неше түрлі үйірмелерге бару керек, неше түрлі пәндерге қатысу керек, анда мынанда башқан кезде жинай беруге тырысамыз. Бұл бағыттың өзінше бұны сынайтын кісілер бар, қарапайым менің атым Қожадағы сияқты, бала деген қап емес, не болса соны басына тыға беретін дейді ғой. Сол бір бағыт қой бұл. Бағана сіз айтып жатқан дүние, бізде қазір мысалы педагогиканы осылай оқытатын сияқты. Ақпарат, білім көбейту мақсатында да. Оған педагогиканы, психологияны, мүмкін жас ерекшелік психологиясын тағын оқыта беру мүмкін. Бірақ оның басына ақпарат ретінде сезім жоқ. Сөре сияқты көбейе берді. Кімнің, Жүсіпбектің Аймауытұлының сөзін жалғастыратын болсақ, білімдендірудің екінші мақсаты ол ақыл күшейту дейді, екіншісі. Яғни екеуіне жеке қарайтын болсақ, бұл керісінше әртүрлі ақпаратты бере бермей, сол бар ақпаратты мынандай қайта бір мұжу арқылы, соны тереңнен түсіну, сезіну арқылы ақылдың бір пішінін қалыптастыру дейді, ақылдың қалпын қалыптастыру деп айтады. Яғни адам ойланып үйренеді дейді. Бағана сезім осы жерде туатын сияқты. Мамандықты тану, мамандықтың бір мүмкін ішіндегі қиындықтарына, кедергілеріне қарамастан сол іспен айналысуға деген ұмтылыстың болуы. Қоса кетейік, Жүсіпбек екеуі де дұрыс емес деп айтады. Екеуін бірге алған кезде ғана дұрыс дейді. Яғни мынау ғана деп екеуін де айта алмаймыз дейді. Екеуі де қатар болу керек. Яғни белгілі бір межеде адамға ақпаратты берілу керек, белгілі бір межеде адамға сол ақылдың күшеюі де керек дейді, сол ақпараттың аясында. Бірақ менің ойымша осы жерде ақылды күшейтіп барып ақпарат берсек, сол ақпаратты қорыталатын ақыл болса, ол кезде ол адамның бағанағы сол іске деген махаббаты тек үдей береді. Мен осындай бір ислам ғалымының сөзі есімде. Түсіну дейді. Дінді түсіну болсын, дін ғылымдарын түсіну болсын, ол сүйіспеншіліктен кейін келеді дейді. Соған деген бірінші сүйіспеншілікті оятасың, сосын түсіну келеді, білім алу деген сияқты. Бұл педагогиканы негізі ата-аналар да оқу керек па негізі? Біз тек қана мұғалім емес, өйткені біз үйде де бала қараймыз ғой, біз көбірек уақыт өткізеді ғой негізі. Егер ата-ана педагогиканы оқыса, көп мұғалімнің жұмысы шешілейін деп тұр ғой, артық жүгі шешіледі да. Біз тәжірибе ретінде жасап көрген кездеріміз болған. Ата-аналарға педагогиканың қалай айтсақ екен, заңдылықтарын түсіндіру жолында бір шаралар, ата-аналар жиналысының аясында істеп көрген кезде мұғалімдер демалды ғой жеріне. Өйткені бала оқытудан бөлек қосымша айталық ата-ананың басындағы тараканды емдеу деген жұмысы бар да олардың. Мына жерде көп зат шешіледі. Жалпы ата-ананың педагогикалық деп айтуға келе ме екен, бір тәрбиелік ұстанымдарының болуы мектептің жұмысын жеңілдетеді.
және қандай кітаптар бар мысалы кімнің мағжан педагогикасынан басқа, сосын жаңағы Януш Корчактың кітабынан сол жетеді ау мағжан педагогикасын оқысақ бір жерге барамыз. ескі емес па, ескерген жоқ қой маманды ішіндегі? Мен қызығы бір ғасыр бұрын жазылған ғой, нейрон туралы бар ғой ішінде, ми жасушасы туралы. Мен таңғалдыратыны, педагог болмай тұра қалай ол кісілер сондай еңбек жазды, бір ғасырдан кейін әлі өзекті болып тұратын да. Менің ойымша өте көп не өзекті ішінде, өте көп қарапайымша бесіктен бастап былай қарай алатын болса өте көп зат өзекті. Мысалы баланың тілінің шығуына қатысты көп нелер бар да. Мен жаңа тақырыпқа бір зат қоса кетейінші, алдыңғы сұраққа. Қазір жастармен бір сұхбаттасқан кезде маған ауыр тиетін бір тақырып бар. Адамдар мысалы бір мамандықты оқиды ұзақ жылдар бойы, мысалы медицинаны, сөйтіп жеме-жем келген кезде ол я мобилограф, я маркетолог па сондай. Енді мобилограф, маркетолог жаман деген емес. Бірақ ана мамандық, білмеймін, мен үшін бір андай бір менде бір консервативті көзқарас мынандай бір деген бір не болады ішінде бір. Иә, өкініш па, қынжылу ма, бүйтіп иә, тура сол сияқты мысалы бір кісі психологияны оқып жүреді де тастап кетеді жаңа. Енді ол тұрмыстық қажеттілікпен басқамен болуы мүмкін, бірақ ана зат мен үшін ауыр оқиға болып көрінеді да. Осы жерде мына дүниені қосқым келіп тұр. Қазір ақпараттық мынандай бір шабуыл деп айтуға болады ма екен? Соның ішіндегі ең бір қатты, тіпті у деп айтуға болады, жастарға тарап жатқан сүйіктісімен айналысу деген. Сүйіктісімен айналысу деген өте бір қауіпті пікір, өте қауіпті пікірлердің бірі деп ойлаймын. Өйткені ол андай бір құрдымға апаратын жолда сүйіктіс деген. Мысалы қазір адамдар солай миссиясын іздеуге тырысады, солай өзін табуға тырысады. Ол керісінше адастырады деп ойлаймын. Содан кейін осы мамандыққа қатысты бір қызық оқиға есіме түсіп отыр. Бір ана, үлкен жастағы кісі, бірақ баласының былайша айтқан кезде өмірінің сценарийін бәрін жазып сызып салған ғой. Ол қандай мамандыққа түсетінен бастап кімді келін қылып алатынына дейін былайша айтқан кезде. Ана бала қуыршақ қой ана кісінің қолында. Сөйтіп Құдайдың қалауымен ол кісі неше түрлі семинарға, тренингқа қатысқан болу керек, сонымен бостандық деген тақырыппен танысқан болу керек. Сөйтіп бостандықты бір лицензия ұқсатып баласына қайтарған ғой. Балам бүгіннен бастап 16 желтоқсан деген сияқты. Сен тәуелсіздік күнің. Иә, сенің тәуелсіздік күнің. Бұдан кейін өміріңе араласпаймын, өзің шешім қабылдайсың. Жаңағы бала андай шок қой. Шынымен ба но деген сияқты. Бірақ бұл әсердің сөзден іске көшу біраз уақыт алатын шығар. Ол өте қиын. Неге ұқсап ана құлдарды азат ету деген сияқты. Легиннің құжаты сияқты ма? Қызығы ана бала рас па деп таң қалып, әсерленіп, бірінші қабылдаған шешімдердің бірі оқудан шығып кеткен ғой. Мына мамандық сіздің университетте оқыған. Мына мамандық менің мамандығым емес, мен бұны таңдамаған, мен бұны сүймеймін. Мен мүлдем басқа затпен айналысқым келеді, менің жаным мынаны қалайды негізі. Деген сияқты. Анасы аң-таң мынау қалай болды деген сияқты. Енді ол кез келген таңдаудың салдары бар ғой. Мысалы қарапайым оқудан шығатын болсаң әскерге алып кетеді деген сияқты. Сондай салдардың бәрін барламай тұр ғой бала. Енді не ретінде. Әскерге алып кету жаман дегім келген жоқ деген сияқты қос жерсің. Мүмкін жаман қазір. Күзгі шақыруға барайық деп па? Сөйтіп не қылады? Екеуі бір ортақ шешімге келеді. Бірінші академиялық демалыс алып көрсейші деген сияқты бір жылға. Сөйтіп оқудан шығады, бір жыл академиялық демалыс, сөйтіп бала қалаған ісімен айналысады ғой былайша кезде. Ата-анасына сіз айтқандай қиын болады анасына, бірақ анасы ұстанады өзінше сызған шекарасын. Оның жеке өмірі, өз таңдауы, өзі білсін деген сияқты ненің бәрін ұстанады. Қайтаға дәріс нервті басып кетсің ғой. Иә, мүмкін қайтадан семинарларға барды деген сияқты. Бір жылдың көлемінде бала қалаған істерімен айналысып шықты дейді ғой. Ананы көрдім, мынаны көрді, үйтті бүйтті. Мына кісі ұстандым дейді. Енді бұл анасының жеткізіп жатқан әңгімесі, енді баласын тыңдамадық. Сөйтіп келесі жылы баласы оқуын жалғастырады ғой. Өз таңдауымен, өз шешімімен. Не болып қалды? Саған бұл мамандық ұнамайтын еді ғой десе. Жоқ, бұл мамандық маған ұнайды екен. Мен енді түсіндім оны деген сияқты. Анасына андай бір сезім болды да. Айттым ғой саған. Мен сені жақсырақ білемін деген сияқты. Бірақ бұл жерде қызығы мынауда, әсіресе жаңадан бір қалыптасып жатқан кезде мынау қарапайым 3 жастағы жастағы дарыстар дейміз ғой. Сол сияқты ғой. Мен бір істі қаламауым сырттағы адамның, әсіресе менің жақындарым, әке-шешемнің қаламауынан байланысты ғой. Мысалы қазір көп адам ойлап жүр ғой, мен мына мамандығымды ұнатпаймын деп ше. Негізі мамандықта емес мәселе. Жай ғана ол мамандықты мен таңдамадым деп ойлағаннан кейін ол ұнатпаймын деп ойлап жүр да. Иә, ішкі бір қарсылық, бунт қой. Енді осы жерде сырттан ешқандай ықпал болмаған болатын болса, ешкім оның таңдауына араласпаған болатын болса, ол тура сол мамандықты жақсы көре беруі мүмкін еді. Түсіндіре алдың ба? Мынандай бір мысал келтіріп көрейін. Бір рет бір сұхбат жүргізіп отыр ютубта. Сол кезде кенже ұл келді, алдыма отырдым.
Үстімен енді ана кісілерден сұрап жатырмын да, мына кісі мен алдыма отырды, маған ыңғайсыз эфир жүргізуге, бірақ ол отыру оның таңдауы, қалай бұны мен алдымнан кетіре аламын деген сияқты. Сосын жаңағы алдауға болады, анасын шақыруға болады, жаңағы кәмпит беремін, саудаласуға болады деген сияқты неше түрлі тәсілдер айтылып жатыр да. Сосын мен айттым, былай істеп көрейік деп, мен оны құшақтадым, ол мені итерді де кетіп қалды. Мен құшақтағанға дейін менің алдымда отыру оның таңдауы еді, мен құшақтаған сәтте оныкі емес болып қалды ғой. Ана жерде де тура солай да, мысалға ана жерде мен біреудің, мысалы жаңа жерде таңдауға араласты, менің таңдауыма, мысалы мамандық таңдауда, осы жерде мынандай бір дүниені қоса салайыншы, ой деңгейлері бар, немесе бұны логика деңгейлері деп атайды да. Соны бүйтіп алайық, төменгі деңгей бар, жоғарғы деңгей бар. Қазір көз алдарыңызды елестету керек болды. Төменгі деңгей ол менің ортам, қабілеттерім, менің бір істей алатын әрекеттерім. Енді мен мамандықты осының негізінде таңдау жасайтын болсам, сен математикалық қабілеттерің бар ғой, сен математикаға түс. Сен мына жақсы жүгіресің ғой, сен спорт академиясына бар. Қазір IT жақсы ақша тауып отыр ғой, сен IT-ға түс дейтін болсақ, мынаның бәрі төменгі негізді таңдау ғой. Бұл таңдаумен мен алысқа бармаймын. Енді жарайды, кейбіреулер мамандықты емес, кейбіреулер отбасын осылай таңдап жүр ғой. Қайын жұрт прокуратура екен деген сияқты. Бұл қауіпті таңдау да. Енді жоғарғы логика дейтін болса, ол жерде қандай таңдауға негізделу керек дейтін болса, кемі құндылықтарға, қандай да бір сенімдерге. Келесі менің ана идентификация дейді ғой қазір, тұлғалық бір сондай позицияма, одан кейін миссияға. Енді миссия бір ауыр тақырып болуы мүмкін, бір күрделі өнім болуы мүмкін, көп адамның өмірінде миссия жоқ деп санайды. Бірақ енді осы заттардың негізіне мен мысалы мамандықтың айтатын болсам, ол мүлдем басқаша болады да. Біз қазір сол мысалға жаңағы мамандық дегеннен шығып кетіп отыр ғой. Не істеп жатқанымызбен алысып кеттік та. Жаңағы мобилография ма, маркетинг па деген сияқты. Менің ойымша сол бір не үшін істеп жатқанымызға кішкене тереңдесек, мамандықты да солай таңдаса жастар. Мысалға білмеймін, қарапайым тұрғыда мынандай бір ұстаным болса, айталық кезіндегі алашордалықтардікі сияқты, енді алыс емес қой қатты. Солардікі сияқты бір ұлтқа қызмет, бір жыртыққа жамау болу деген ұстаным болатын болса, сондай сенім болатын болса, ол қазір мамандықты біз айтатын еді, қазір педагогтар жетіспейді бізде қоғамға. Жыл сайын бала туу саны өсіп жатыр, а білікті педагог мүлдем тапшы. Қой, мен педагогикаға барайын. Мен педагогиканы істей аламын ба, істей алмайын ба, мен қолымнан келе ма, мен оны жақсы көремін ба? Ол екінші мәселе. Ол кейінгі мәселе да. Мысалы, Мағжанға педагогиканы жаз деген кезде, құрдасым сияқты айта салдым ғой. Мағжан ол айтқан жоқ қой, мен педагогиканы жаза алмаймын деп ше. Мысалы, сол жерде жазылған мақалаларға қарайтын болсақ, Жүсіпбек Аймауытұлының мақалалары күшті болған да педагогикаға негізі. Мысалы, ол кісінің сабақ жоспары, кешенді оқыту деген сияқты мақалалары болған. Бірақ ол кісі білмеймін, тапсырманы орындаған сияқты да. Немесе мынандай бір маған ұнайтын мысалдардың бірі. Бостықты толтыру. Иә, оларда бір биік жаңағы логика болған сияқты. Немесе мынандай бір мысалда, енді сүйікті іс дегенге қатысты. Кезінде жаугершілік заманда батырлар айтса да, адам өлтіру ұнамайды маған деп ше. Сүйіктісім емес, мен басқа іспен айналысқым келеді деп біттік қой онда. Біз қазір білмеймін, қазіргі күнге жететін бек. Яғни бұл жерде кішкене жеке бір қара басыңнан емес, кішкене одан кең, одан биік ойлау бір дәріптелу керек сияқты да. Бұл жер қабілетті үстінде мындай ішкі тарыс болып қоймай ма? Мысалы, математиканы жақсы көрмейтін баланы бухгалтерияға жіберсек, ол ұнатса бухгалтерия, мысалы маған мына бухгалтерияны таза жүргізгім келеді, мысалы, бірақ бухгалтерияға барды, бірақ есеп шығаруды ұнатпайды, мысалы. Өте күшті затты көтердіңіз деп ойлаймын. Біз адамның жаратылысы не деп сенеміз? Қатып қалған дүние деп сенеміз ба? Статика деп, жоқ динамика деп сенеміз ба? Құбыла алатын, бейімделе алатын. Біз мынау кеңес үкіметінен бір қалыптасып қалған дүние бар, андай технарь гуманитарий деп бөлу ше. Андай тестпен сен тағдырыңды анықтау. Сен мына жақтың адамсың. Мен сол қабілетіммен ғана шектелетін сияқты болып қаламын да. Жоқ, адам өте бейімді. Адам сондай бір жаратылысы сондай, ол кез келген ортаға, кез келген дүниеге қарай икемделе алады. Мысалға, егер бізге біреу келіп сырттан бір мынандай мотив беретін болса, өмірлік. Мысалы, сен білмеймін, жақындарыңның, ата-ананың өмірі осы бір іске тәуелді десе, сол мен білмеймін, жақтырмайтын, иттің етінен жек көретін бухгалтериямен де айналысып кете аламын. Мықты айналысып кете аламын. Яғни ол іспен айналысу менің қалай айтсам екен, таңдауымнан андай бір биік тұрмау керек қой. Мен оны игеріп кете алуым керек. Мысалы, қазір елестетейікші, менің отбасымның немесе қоғамның немесе жаңағыдай бір ұлттың алдында бір тапсырма тұрса, сол тапсырманың жолында маған бір дүниені игеру керек болатын болса, мен оны игеруім керек. Мысалы, кейде кәсіпкерлер болады ғой, ой, мен санға жоқпын деп ше. Ол болмайды, сен сол кәсібіңнің тұрақтылығы үшін сен сол қаржыны игеру керексің. Ол адамның бір қабілетінің бір несі ғой. Бір осы жерде қоса кетсем, менің ойымша, менің сыныптастарым қазір мені көрген кезде андай әлі күнге шейін сенбейді мынау Ескендір дегенге ше. Өйткені 11 жыл мектепте Ескендір сөйлемеген.
егер мен 11 жыл мектептегі өмірімді қарайтын болса, Ескендір кім? Ол технарь, ол геометрияны жақсы көреді, ол физиканы, интроверттің интроверті, ол жаңағы сыныптағы адамдардың атын білмейді. Шынымен мен біраз сыныптастарым атын білмейтін. Физиканы таңдаған, физика оқуға кетіп бара жатқан адам да, мына жерде бүйтіп гуманитарий бағыттан педагогикадан бірақ шықты да. Бұл өзгеріс шүкір менде болғанына деп қараймын да. Яғни бұл адамның бір икемді екендігінің бірден бір көрсеткіші ғой. Менің алдымда қандай талап тұр, соны орындай алу. Біз андай бір қазір ол андай альтруистік биік деңгейге жете алмай жатырық та, біз ана эгоизмді қанағаттандырып болмадық қой. Ішкі бір талаптарымызды, қажеттіліктерімізді. Одан бөлек қазір мамандық таңдауда мынандай не қалыптасқан ғой, риторика. Бір нәрсе саған қиын келіп жатса, ол сенікі емес деген. Бірақ кез келген жақсы нәрсе басында қиын келетін секілді. Мысалы, оңай келетін жақсы нәрсе аз. Алғаш ана тілімізді үйрене алмай қиналдық қой бәріміз. Бірақ ұмытып қалдық та қиналғанымызды. Мысалы 2 жасыңыз ойлаңызшы, сөйлей алмай жатса, адам бәрі бір-бірімен сөйлесіп жатыр, солар түсінбей жатса, есігіңізде бүйтіп мен қиын болып жатыр, менің тілім емес сияқты десең біртүрлі ғой.